Дарындар іске облыстық байқауы қорытындыланды. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар арасында ұйымдастырылған шара. Облыс әкімдігінің қолдауымен өткен сайысқа 17 аудан мен 3 қаладан 57 өнерпаз қатысқан. Қорытынды сынға 21 үміткер жолдама алып, өнер мен қолөнер бойынша сынға түскен. Яғни 18 бен 45 жас аралығындағы дарынды азаматтар мүмкіндіктерінің шектеулі болғанына қарамастан қоғамның белсенді мүшесі екендіктерін танытты. Олар байқау шартына сай бойындағы шеберліктерін көрсетуге талпынған. Жалпы конкурс қорытындысы бойынша жеңімпаздар жүлделі орынға ие болды. Қатысушыларға арнайы диплом мен сыйлықтар табысталды. Өнерімді шыңдап осы жерге талантымды ары қарай жалғастыру үшін осы конкурсқа келіп отырмын. Осында торға өткеніме өте қуаныштымын. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Өкінішке орай бұл байқау ешқандай мемлекеттік бағдарламада бүгін жоқ. Бұл тек қана өзіміз айтып хат жазып, әкімдерге шығып, жалынып дегендей осыны өткізіп жатырмыз. А негізгі бұндай байқаударды мемлекеттік бағдарламаға кіргізу керек. Кәдімгі бюджеттен ақша бөліну керек. Өзінің графиктары болу керек. Сонда бұл байқау өте тамаша болып өтеді.